Бүгінгі таңда латын қарпіне көшу туралы елбасының жарлығы жарық көрді. Еліміздің бетке ұстар тілші ғалымдары 8 өлшеп бір кесіп жаңа әліпбидің бірнеше нұсқасын да ұсынып көрді. Алдағы уақытта ұлттық комиссия құрылып, тірлікті түбегейлі тындырмақ. Алайда соңғы нүктені халықтың өзі қоятындығы анық. Жалпы елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы бұл бүкіл қоғам күткен, зиялы қауым күткен, бүкіл халық күткен үлкен бір бағдарлама болды. Соның ішінде 6 арнайы жоба бар. 6 арнайы жобаның бәрі маңызды. Бірақ мен үшін соның ішінде латын қарпіне көшу ең маңызды. Өйткені бұл стратегиялық мәселе. Бұл жаңағы біздің ұлттың конституцияны қабылдаумен бірдей. Қазіргі таңда ғылыми журналдарда шығатын мақалалардың 70%-нан астамы латын қарпінде жарық көреді. Дамыған 30 елдің 90% латын әліпбиін қолданады. Алынып жатқан патенттердің 80% латын жазбасында, 2% ғана кирилл қарпінде жазылады. Осының өзі латын қарпіне көшудің оң шешім екенін айғақтайды. Осы орайда Қытай Жапониясында алпауыттардың иероглифтен бас тартпай-ақ 30-дықтан ойып орын алып отырғаны қалай деген сұрақтың кесе көлденең шығатыны бар. Қытай, Жапон мемлекеттерінің дәстүрі бар, бірақ олардың озық технологиялары, олардың озық техникасы, олардың озық идеялары бәрібір латын тілімен кетіп бара жатыр. Өйткені қазір дүниежүзілік интеграция, дүниежүзілік қарым-қатынас, ынтымақтастық асып бара жатыр. Егер де сіз қазір компания құрып, шетелмен, Еуропамен байланыс жасасаңыз, сіз міндетті түрде ағылшын тілінде сөйлесіп, ағылшынша хат жазып, ағылшынша келісімшартқа қол қоясыз. Ол латын әліпбиінде жазылған. Дөңгелек үстел ашық әңгімеге құралған. Бір үстел басында оппозиция мүшелері де жақтаушы тарапты бас қосты. Өйткені ел мүддесі бәрінен маңызды. Жиын барысында студенттер де өз ойларын ортаға салып, көкейде жүрген сұрақтарына жауап алды. Ақпараттық топ алдағы уақытта осы мәселе бойынша бірнеше кездесу өткізбек. Қасым Хабибуллаұлы, Талғат Жеңгілбаев, Нар Ньюс.